Бүгін Қазақстан Республикасы парламенті төменгі палатасының құрамы да жаңарды. Мәжілістің пленарлық отырысында депутаттар жасырын дауыс беру арқылы мәжілістің жаңа спикерін сайлады. Дауыс берудің қорытындысы бойынша бұл қызметке бұрын вице-спикер болған Қабиболла Жақып сайланды. Ал мәжіліс төрағасының орынбасары болып әлеуметтік мәдени даму комитетінің төрайымы қызметінде болған Дариға Назарбаева сайланды. Кабилу Кабеновича с избранием на должность председателя Мәжілісі парламенті Республика Қазақстан. Төменгі палатада бүгін тарихи жиындардың бірі. Мәжілістің жаңа төрағасы сайланды. Ол кешеге дейін мәжілістегі екі вице-спикердің бірі болған Қабиболла Жақыпов. Ел ағасы саха саясаткер 1949 жылы дүниеге келген. Батыс Қазақстан облысының тумасы, сол облысты 8 жыл басқарды. Саяси өмірі парламентпен тығыз байланысты. Үкіметтің сенаттағы өкілі болды. Соңғы 7 жыл төменгі палатаның депутаты. Барлық қызметтің кезеңдерінен өтті, тәжірибесі жеткілікті, барлық жағынан кемеліне келген, пісіп тұрған саяси қайраткер деп есептеймін. Айта кету керек, төрағалыққа өзге кандидатура ұсынылған жоқ. Депутаттар қарсымын, не қарсы емеспін деген жауаппен жасырын түрде дауыс берді. Сайлау нәтижесі 103 депутат қолдады, бір қарсы дауыс. Төрағаны өзге партия фракциясының өкілдері де құттықтады. Халықтық коммунист Косырев жаңа спикерді байсалды тәжірибелі саясаткер десе, Ақжол жетекшісі Перуашев бізде өз кандидатымызды ұсынар мек. Әттең парламенттегі үлесіміз аз деп қалжыңдады. Парламенттегі ақжолдықтардың қатары көбейгенде көре жатармыз. Көпшіліктің аты көпшілік. Сондықтан да біз бұл кандидатураны қолдаймыз. Қабиболла Қабенұлына тек табыс тілейміз. Күн тәртібіндегі екінші мәселе. Босаған вице-спикердің орнына жаңа орынбасарды сайлау. Бұл орынға бір ауыздан бұрын әлеуметтік мәдени даму комитетін басқарған Дариға Назарбаева сайланды. Ал аталған комитет тізгіні депутат Гүлнар Ықсановаға тиді. Сөйтіп бүгін төменгі палата тұғырына жаңа спикер мен жаңа вице-спикер жайғасты. Оған кеше ғана жаңарған үкіметті қосыңыз. Енді елдегі саяси өмір жанданып, президент тапсырмалары орындалса болғаны. Дулат Абибуллаев, Айқын Дәлел, Қазақстан ұлттық телеарнасы.